Сол үшінде бабаларымыз хакім абай айтады: "Руза, намаз, зекет, қарз талассыз іс. Жақсы болсаң, жақсы тұт, бәрін тегіз" деген. Қажылық, руза дегеніміз ораза. Намаз, зекет, қажылық бұның барлығы не? Талассыз, оны талқылайтын, оны ерікті қаласам істеймін, қаламасам істемеймін деген дүние емес екен. Осылай да бабаларымыз айтып отыр. Асыл дініміздің 5 парызын өтеп келген қажылар үйіне келгенде, үйінде жаңадан сәби дүниеге келіп жатса, бабаларымыз сәбиге не деп ат қоятын еді? Қажы келді деп ат қоятын еді. Немесе Қажы Мұрат, немесе Қажыбай деген сынды есімдерді қойып, баласының осындай бір үлкен сапардан келгенде сүйінші боп алдынан күткен бір жақсы бір хабар еді деп осы қажылықты еске түсіріп, бабаларымыз да осы аттарды қоятын еді. Біз қажылық ғибадатының хикметтеріне қарайтын болсақ, оның тарихына қарайтын болсақ, оның құрылымына қарайтын болсақ, қажылық рәміздері біздер көп жерлерін Ибрахим атадан, Ибрахим алейхиссаламнан кезінен, заманынан бастап, пайғамбарымыздың атасы болған кісінің кезінен бастап тұрғызылуы, ол жерде Сафа мен Маруаның арасындағы біздердің жүгіруіміз, тауаф қылуымыз сияқты, Арафатқа барып тұруымыз, Арафаттағы ой түюіміз, ол жердегі хикмет, даналықты ойға жинауымыз, қажылықтың негізгі рәсімдерінің көпшілігі орындалуына қарайтын болсақ, тарихта Ибрахим алейхиссаламнан басталады. Жалпы Ибрахим алейхиссалам мынау құрбандық кезіндегі алдымыздағы құрбандық мейрамында келе жатыр. Сол қажылықтағы Арафа тауында тұрған уақытпен тұспа түс келеді. Осы кездерде қажылықтағы құрбандық малының шалынуы, итағат ету, адамның шынайы Раббысынан сұрап, тілек қылуы, дұға қылуы, қалай дұға қылады? Қараңыздар, сынау Сахарада ел жоқ жерде кімді тастап кетеді? Ибрахим алейхиссалам. Ибрахим алейхиссалам Ажар анамызды тастап кетеді. Енді сынау жақтан алып келіп, Сахарада ешбір жан жоқ, ел жоқ жерге әйелді тастап кетіп бара жатсыз. Бірінші бәйбішеміз кім болды? Бәйбішесі кім болды? Сара анамыз. Енді ол жерде бірден ой келеді. Сен мені Сараны қызғанғандығынан тастап бара жатсың ба деген сұрақты олай қоюдан ыңғайсыз. Саған осы әмірді Алла Тағала бұйырды ма дейді. Яғни кімнің бұйрығымен орындап отырсың деген сұрақ қой. Сараның бұйрығымен ба, жоқ әлде Алланың бұйрығымен ба? Мен сенің осында Алланың бұйрығымен, әмірімен тастап кетіп жатырмын дейді. Сол кезде Ажар анамның көлі көңілі толысып, онда артыңа қарамай уайым деген ма кете бер дейді. Онда артыңа қарама, уайымдамай кете бер, біз амалдаймыз дейді. Сол Сахарада ел жоқ жерде күн осындай ыстықтың күннің астында көк жоқ, жасыл жоқ, екі таудың ортасында баламен қолында қалып кетіп отыр әйел. Ибрахим алейхиссалам тастады. Бір даналықты көріп тұр ол кісі. Ол даналық бүкіл мұсылмандарға рәміз болатын. Сафа мен Марваның арасында жүгіретініміз, зәмзамды ішетініміз, сол жерде Кабан тұрғызып, мұсылмандардың ертен несі болатын, қажылық рәміздерін орындайтын мекен болатын біліп, осы бастауды кімнен бастап отыр? Ажар анамыздан бастап отыр. Ажар анамыз екі таудың ортасында жүгіреді. Не үшін жүгіреді? Бала шағаны, ана балаға азық іздеймін деп жүгіреді. Негізі ол жерде бір дұға қылайын, мен қажылық рәмізін қалай өтелу керек екенін көрсетейін деп жүгірген жоқ. Ол кісі екі таудың ортасында шарасыздан Құдайдан жалбарын сұрады. Бізге су бер деп екі таудың ортасын ары бер. Ол сұрағанының шынайылығы соншалықты, адамның жаны алқымына келген кезде дұға шынайы шығады жүректен. Анау екі риашылдық, бір қажы боп аталайын, тағы басқа болайын деген бір мақсатпен жүгіріп жүрген жоқ, қиналып, шынайы терлеп, ол кезде шатыр жоқ үстінде, таза далада күннің астында, мынау балам аштан өлетін болды ғой деп баланы қайнап тұрған ыстық құмның тастап кеткен, сол жерде бала жылап жатыр. Ол жерде екі ортада Ажар анамыз екі таудың ортасында жылап нәпақа сұрап
Kudaydan kol jalbarınıp, çılap, şırıldap, jügürüp jür. Sol kezde İsmail Aleyhisselam'ın, yani kişkende Sabi'den ayağının astından Cibril gelip kanatmen orup zemzem çıkarat. Zemzem su ayağının astından çıkıp tögüle bastaydı. Yani cetiret jügürüp, çılap, şarasızın bala ne oldu ki künün astında pısıp kalmadı mı deyip jügürüp köp, balasının kasına gelsen İsmail Aleyhisselam'ın ayağı diğen yerine astından, kumun astından su çıkıp jatırken. Sonra ana su cayılıp cayılıp getip atırken zemzem zemzem deyip, cinal deyip suyu bitip, kışkında şükür kılıp su şalatında yapıp cinağın ekin. Sol yer şükür kılıp cinalıp ana yerde kuduk kılıp, balası gibi su içip zemzemden bir kasiyeti zemzem liman şuri bela. Kim kanday niyetpen şetin bolsa zemzemde sonday niyetpen oğan juğa deken. Burunda kalımlar takvalık bolsun deyip şey deken. İmam Şafii'de karanızlar. Omar radiyallahu anhlar'da karanızlar. İlim, takvalık deyip şey deken de. Sol gözde ayta deken, ja, İmam Şafii'den gözde ayta deken. Ona su dışıydın gezde ilim sürap şikenedim. Takvalıkta surağanım dürüst bola deken deyip şey. Ol kısılar mazhabtın iyisi bulup dur. Onlar takva olmağını, kim takva bulat? Bırak solardın özleri, özünün takvalığında olsun. Zemzemde suramadık koy deyip. Aytıp dur. Ol zemzem sudun, köp adamlardan anısara uvatın cer.